Маңғыстау облысында Дәулет ауылдық округінің тұрғындары кәріз суынан зардап шегіп отыр. Мұнайлы ауданына қарасты елді мекенде кәріз құдықтары әбден толған. Салдарынан сасық әрі лас су тұрғын үйлерге кіріп, ауыз су толған құдықтарға жеткен. Жылдар бойы жағымсыз иіспен уланып келген тұрғындармен тілшіміз тілдесті. Дәулет ауылындағы экологиялық проблема бірнеше жылдан бері шешім таппай келеді. Тұрғын үйден небәрі 300 метр қашықтықта орналасқан кәрізге жақын маңдағы ауылдардың қалдықтары төгіледі. Зиянды судың көп болғаны сонша арнайы шұңқырлар толып қалған. Уже жер тойды. Жердің астына уже сіңетін жер жоқ, жердің бетіне шығып отыр. Өздеріңіз көріп тұрсыз, жан-жақтың бәрі сор. Мынаң бір у, ертең жел мынадақтан болған кезде ауылға қарай бұл уже ауылдың ішінде демалу мүмкін емес болады. Жарты ғасыр бұрын салынған кәріз орталығы күрделі жөндеу көрмеген. Бастапқыда теміржол мекемесінен шығатын 150 текше метр қалдық суға есептелген. Кейін айнала үй салынып, халық саны өсе бастаған. Бүгінде тәулігіне 1000 текше метр қалдық су төгіледі. Өкініштісі, жердің төменгі қабатын толтырған кәріз суы тұрғын үйдің құдығы мен әжетханасын толтырған. Тіпті егілген егіннің барлығы қурап қалған. Мәселе қайта-қайта көтеріп отырмыз, көтеріп шешілмей отыр. Ешқандай жауап жоқ. Біз талдарымыз бәрі қурап қалды осы судың дертінен. Жаман судың дертінен. Водопроводпен су келеді ғой, соның ішінің құдығы да толып кеткен даже. Туалетіміз сыра толып кеткен. Кішкене тек ызғарласа болды, толып кетеді. Аймақтағы шаңды дауылдың жиі болатынын ескерсек, жағымсыз иіс күллі ауданға тарап, адам денсаулығына зор қасірет төндіретіні анық. Ал жауапты коммуналдық кәсіпорын басшылығы жағдайды жақсы біледі. Тұрғындардың күрт өсуі басты кедергі дейді. Ал мекемені жаңғыртуға қаражат жоқ. Бұл мәселе бойынша біздер әкімшілік тарапына бірнеше рет хатпен шыққанбыз, шешу жолдарын, және де бұл тұрғындарға бізге ешқандай ақша төленбейді. Қазіргі таңда тек теміржол мекемелері мен жаңа шеткі мекемелерден төленіп тұр. Төленгенде де біз ары қарай маусымдық жұмыстарды, реконструкция жұмыстарын жүргіземіз. Бірақ қазіргі таңда бұл өзінің мощностьындай жасап тұр, оны ары қарай уже не жоқ жұмыс жасауына мүмкіндік жоқ. Әкімдіктегілер болса әзірге дренаж орнатумен шектелген. Биыл құны 2 миллион 300 мың теңге болатын тағы екеуі орнатылады. Ал мәселе түбегейлі шешілу үшін орталық қос екі кәріз қоймасына дейін құбыр жалғану керек. Құрылыс жыл соңына дейін аяқталады деп күтілуде. Содан соң санитарлық аймақты залалсыздандыру жұмысы жоспарланған. Нұрлан Қуанышбай, Мұхаммед Шатқан, Маңғыстау облысы, Атамекен Бизнес.